Дұрыс, ештен кеш жақсы деп той, Мынау балық туған бар, тойлап жатқан туған күн құтты болсын, иә, денсаулық берсін. Шалың екеуің бір жаста қартайыңдар. Енді немере көріп жатсыңдар, енді шөбере көріп, сол шөберенің қолынан майдалаңдар. Денсаулықтың арқасында шапқылап, өстіп сіз өстіп сыйласып, аман есен бір біріне сыйласып жүре берейік. Әумин, айтқаның келсін, Алла өмір берсін әйтеуір. Алдына помидор сақ қойдым. Мен өзім пышақ көрдім ба? Міне, пышақ. Пышақ әкел деп ақ қой. Міне. Ал, ас болсын. Ал енді, Гүлеке, сен жыл не отырмайшы Аха, енді. мен бағышы енді. Алыстан жүресің, арақ болып көрінсін. Арық болайық, семіз болайық, әйтеуір өзім күйеуіміз жақсы болды да, қалғаны маған сөз емес, иә? Иә, сөз емес. Мен семізбін ба, Жәке? Жоқ, сен Ладно. Көрсетейін ба, көбім семізбін ба? Жоқ. Деп қоймайды. Қарай алмаймын қаламын. Қорыққаннан мақұл, семіз емессің деді. Маған мені бар, бар екен. Давай, давай, давай. Ал, Гүлеке, туған күніңіз құтты болсын. Бір ай күттік қой, бір ай тойладық қой енді. Айтпа. Точно бір ай бүгін. Аға, бүгін тура бір ай болды. Денсаулық берсін, ауырма. Шалың екеуің бір жаста қартайыңдар енді, Құдай Әмин. ауыртпасын, барлығымыз денсаулық берсін. Барлығымыз, Жұман, сен де жазып кет енді, Құдай. Ауырмайық ешқайсымыз. Біреу ауырып қалды десе, зәреміз ұшады. Айтпа, қорқатын Бір жеріміз болып ауырса, қорқатын болдық қазір. Денсаулық берсін, нәсіптен берсін, тек қана жақсылықта бас қосайық осында кең дастарханда. Жақсы. Подаркам нем тастап кеттім, пакетімді, кешір енді. Менің орамалым жоқ саған саламын. Двойной береді, двойной бересің, болды. Иә, Давай. Двойной беретін болдым. Рахмет, рахмет. Жазып, кеше дайындап қойып едім. Ничего, ничего, давайте. Yes, мам. Ал, тамақтан алыңдар енді. Алыстан келгенім білініп тұр ғой. Айт.